1990 жылы 25 қазанда Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданды. Дәл осы кезден бастап еліміз жеке мемлекет құрудың алғы шарттарына кірісіп кетті. Ең алдымен Қазақстанның қарулы күштерін жасақтау қолға алынды. 1991 жылдың қазан айында президент мемлекеттік қорғаныс комитетін құру туралы жарлыққа қол қойды. Артынша дербес армия құрылып, қазақ жігіттері генерал-лейтенант Сағадат Нұрмағанбетовтің бұйрығы бойынша әскер қатарына алынды. Әскери және халық мүлігін аялап ұстауға, әскери және мемлекеттік құпиясын қатаң сақтауға ант етемін. 91-дегі тарихи шешімнің бірі Семей ядролық полигонының жабылуы. Совет билігі Қазақ жерінде атом бомбасын сынақтан өткізуді 1949 жылы бастады. Содан бері 500-ге жуық жойқын жарылыс жасады. Салдарынан сайын даланың астан-кестеңі шығып, қаншама бала мүгедек боп туылып, миллиондаған адам айықпас дертке шалдықты. Полигон зардабын ашық айтып, отаршының озбыр саясатына қарсылық білдіру 1989 жылдан басталды. Невада Семей ұйымының белсенділері ядролық сынақтарды тоқтатуды талап етіп, ашық хаттар жолдап, митингілер ұйымдастырды. Солардың біріне Американың Невада штатынан делегаттар келіп, қозғалыс халықаралық сипат алды. Туысқандар, көп жылдар бойы жұмылған жұдырық соғысқа қарсы, қарсылыққа қарсы қарсылық еді. Қарсылық танытқандар қатары күн санап артып, 2 миллионнан аса қол жиналды. Көптің талап тілегі 1991 жылдың 28 тамызында орындалды. Президенттің бұл шешімі батыл қадамға баланды. Дәл осы жылы 2 қазанда Байқоңырдан Союз ТМ-13 кемесі ғарышқа ұшты. Бұл жолы көкке көтерілген тұңғыш қазақ баласы болатын. Тоқтар Әубәкіровтің аспан әлемінде 7 күн 22 сағат 13 минут болып, бір қатар зерттеулер жүргізуге атсалысқаны белгілі. Ал адамзатты ғарыш көгіне алғашқы боп аттандырған алып империя осыдан 2 ай өткеннен кейін ыдырады. 80-ші жылдардың соңы мен 90-ші жылдың басы КСРО үшін аса қиын кезең болды. Кәсіпорын жұмысы баяулап, мұнай өндірісі тұралады. Әлемдік нарықта қара алтын бағасының арзандауы жағдайды одан әрі қиындата түсті. Елдің валюта қоры сарқылып, шетелдік несиелер есебінен ғана күн көріп жатты. Осы кезде бодандағы елдің біразы бас көтере бастады. 1988 жылы Әзербайжан мен армян халқы арасында қақтығыс болды. Дәл сол жылы Литвада Вильнюс көтерілісі болғаны белгілі. 1989 жылы сәуірде кеңестік билікке қарсы шыққан грузин халқы Тбилисиде көтерілді. Атамекенге оралу талабымен бас көтерген Қырым татарларының қозғалысы да тарихта қалды. 1986 жылы Қазақстанда бастау алған кеңес үкіметіне деген қарсылық Якутияда, Минскте, Баку мен Душанбеде, Ригада да өтті. Бұл көтерілістердің барлығы еркіндік үшін күрестің бастауы еді. Ал 1991 жылдың тамызында Мәскеуде өткен дүмпуден кейін коммунистік партия таратылды. Көп ұзамай Минскке жақын Беловеж орманында Ресей, Украина мен Беларусь өкілдері Кеңес одағы құрамынан шығып, өзара одақ құру туралы келісімге қол қойды. Артынша 4 күннен кейін Ашхабадта Орталық Азия республикалары президенттері бас қосып ТМД құрылды. 90-шы жылдан бері Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасын басқарып келген Нұрсұлтан Назарбаев тәуелсіз Қазақстанның президенті болып қайта сайланды. 10-шы желтоқсан күні Алматы қаласындағы Республика сарайында халқына адал қызмет етуге ант берді. Қазақ Республикасы Конституциясын қатаң сақтауға, адал орындауға салтанатты түрде ант етемін. Нұрсұлтан Назарбаев пен оның командасы алғашқы жұмыс аптасында Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы заңмен жұмыс істеп, 1991 жылы 16 желтоқсанда алаш жұртының арманы болған азаттық таң атты.
Тәуелсіздіктің алғашқы жылы шетелдегі қандастарымызды елге көшіру туралы қаулы қабылданды. Ата жұртқа Монголиядан көшіп келген алғашқы 7 отбасы Алматы облысының Сарыөзек ауылына қоныстанды. Қазақстан Республикасының азаматтығы туралы қаулы 20 желтоқсанда бекітілді. Сонымен қатар, елдің ішкі және сыртқы қауіпсіздігін реттейтін бір қатар мемлекеттік органдар құрылды. Олардың қатарында прокуратура, мемлекеттік қауіпсіздік, ішкі істер, әділет және сот органдары бар. Мемлекеттік құрылымдардың қызметі қайта қаралып, бір қатар мекемелер таратылып, орнына жаңалар ашылды. Сыртқы экономикалық байланыстар, мұнай және газ өнеркәсібі, ғылым және жаңа технологиялар, экология және биоресурстар министрлігі құрылды.